Ақша беріңізші. 50 мың теңге беріңізші. Болды онда. Миллионер екенсіз ғой. Ассалаумағалейкум. Ең алдымен әрбір атқан таңымыз күле келсін, кеудедегі армандар түре келсін, осында отырғанның барлығы да аман есен шапқылап жүре берсін. Бар қазақтың туысы рубасымын, елім деген адамның сырбасымын. Жамбыл деген тарихи жерден келдік, тарихы жатқан көне мың ғасырдың. Тау дәуренде әйгілі жер аман ба, сынығындай боп біткен шын асылдың. Саған келген қонақтың мерейі өсіп, талай жанның көңілін бір асырдың демекші, барлықтарыңыздың үй іші ошақ қастарыңызға бақыт тілеп, бай болып бақтарыңыз көтерілсін, тілектеріңіздің төбесіне жетіп, Тәңірі өзі дәрежелеріңізді артық етсін. Есіміңіз кім? Фараби. Төреби? Фараби. Зарға жүргізе беріңізші, пожалуйста. Демалып отыр, тамақ ішіп.